Альбина, Гүлназ, мен атынан келулеріңді қойыңдар. Сендер тұрмысқа шығуға дайын емессіңдер. Екі беттерің айтам. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен Ақтөре, жасым 28-де, Мойынқұм ауданында дүниеге келгем. Ажырасқан балам бар. Мен үйленгенімді айтпаймын бұл жолы. Өткен маусымда нәтижесіз кеттім, бұл маусымда үйлену үшін келдім. Үйленгенімді айтпаймын. Мамандығым дене шынықтыру пәнінің мұғалімі. Қазіргі уақытта ереже жекпе-жекпен айналысам. Қатысушы қыздар маған сөз салсын керек болса. Мен сізді күтемін. Талабым тұрмыста болмаған, жасы 18-ден 30 жасқа дейін. Бой ұзын, әдемірек. Мен қасында жүргеннен кейін әдемі болу керек, себебі мен оны қорғап жүрем ғой. Егер де сіз мен сияқты спортшы, зиянды әрекеттер жоқ, позитивный, красавчик жігітті ұнатсаңыз, осылай жобасында күтемін. Мен Стерва емеспін. Есімім Ақ Ерке, жасым 28-де, Тараз қаласынан боламын. Бұрын тұрмыста болмағанмын, балам жоқ. Мамандығым эколог. Бірақ сән студиясында визажист болып жұмыс жасаймын. Бос уақытымда мен спортпен айналысқанды және де кітап оқығанды өте қатты жақсы көремін. Мен өзімді осы 28 жасында отырып қалдым деп есептеймін. Өйткені мен жас көрінемін. Маған ұнамайтын жігіттер ішімдікке әуес және өтірік айтатын жігіттер. Шымкентский жігіттер де ұнамайды. Даже идеальный болса да. Менің жігітке қояр талабым сөзіне берік, өзіне нық сенімді, мені асырай алатын, бойы ұзын, жасы 25 пен 35 жас аралығында болу керек. Егер сіз ақылына көрік сай, өте көңілді жүретін және тамақты өте дәмді әзірлей білетін және де кейін сізбен қосылып жұмыс істеуге бірге көтерілуге дайын қызды іздесеңіз, қосылайық жобасына келіңіз. Сәлем, менің есімім Айгерім, Алматы облысы Жаркент қаласының тумасымын, жасым 24-те. Отбасымызда 7 баламыз, 6 қыздың еркесімін. Бұрын сонда тұрмыста болмағанмын. Менің негізгі мамандығым музыкант-артист. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Халық аспаптарында ойнаймын. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Домбыра, шертер, фортепиано. Ла-ла-ла-ла. Астана балеттің солисткасы болып жұмыс істедім. Қазіргі таңда қыздарды әрлеген ұнайды. Лашмейкер және де макияж жасаймын. Маған тикток түсіретін жігіттер ұнамайды, себебі тикток түсіретін жігіттер жеңілтек секілді көрінеді. Не деген сөздер айналайын? Менің талаптарым ең бастысы қазақтық керек. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Бойы 170-ден жоғары, жасы 25 және 32 жас аралығында болса деймін. Мінезі жағынан мен әкем мінезі сияқты, қас қабағымен мені отырғызып тұрғызатын жігіт керек. Шапалақты ұрып қаспенен. Мейлінше зиянды әрекеттері жоқ, спорт жақсы көретін жігіт болса деймін. Мен келін болуға дайын, сұлу да көрікті, ақылды пысық қыз Айгерім. Егер де сіз мен таңдағыңыз келсе, қосылайық жобасына келіңіз. Мүмкін сіз ойлаған жарыңыз мен шығармын. Маған срочно тұрмысқа шығу керек. Сәлем, есім Майнур, жасым 26-та, Алматы қаласынан. Бұрын соңды тұрмыста болмағанмын. Негізгі мамандығым жергілікті мемлекеттік іс басқару. Жігітке қоятын талабын жасы 25-тен 31-ге дейін, бойы маңызды емес, харизмасы бар, романтик, таза жүретін, үстінен күшті шығатын ұлдардан басым кетеді. Мен сияқты ашық, файр қыз керек болса, қосылайық жобасында күтемін. Баса берейін ба? Менің есім Асылбек, жасым 24-те. Ақтөбе облысы Ойыл ауданының тумасымын. Ойдақпын. Менің мамандығым жиһаз өндірісі. Қазіргі таңда мен бармен болып жұмыс жасап жатырмын. Өмір бойы бармен болып жұмыс істеймін деп айта алмаймын, бірақ өзімнің жеке бизнесімді ашқым келеді. Мен қыз жақсы көріп тұрсам, қыздың жалғыз тек анасы болса, мен ол анасын өз қолыма алуға дайынмын. Алақанымды ұстаймын. Қыздың ата-анасы болса, мен ол жаққа күшік күйі болуға жалайын жоқ. Мен ашушаңмын. Кішкентай Асылбек ол ерке болды, әжесінің баласы, әлімгерен әжен баласымын ғой. Мектепті көбінесе Атырауда оқыған, екі ақ бала оқыдық. Әскерде болу деген ол бір жыл, 30 күн емес. Болды, таяқ жеген кездер болды, ұрған кездер болды, армияда көп таяқ жеді.
Менің талаптарым 18 бен 25 аралығында қыз керек, өте қарапайым және тілі қысқа, етегі ұзын болу керек. Етегі де, тілі де ұзын болса, тілін өзім қысқартып аламын. Егер де сіз мен секілді ақылды әрі өзінің ішін соңына дейін апаратын жігітті қаласаңыз, онда мен сізді қосылай жобасында күтемін. Менің есімім Аружан, жасым 19-да, Ақтөбе қаласынанмын. Бұрын соңды тұрмыста болмағанмын. Мұсаны шынайы ұнатып келдім деп айта алмаймын. Мен танымал болғым келеді. Өйткені ел алдында жүрген маған ұнайды. Мамандығым хореограф. Және қазіргі таңда өз сүйіктеген мамандығым бойынша жұмыс жасаймын. Бос уақытымда мен жалғыз оңашада қалып, өз ойларымды қағаз бетіне түсіргенді ұнатамын. Ара қатынаста көп болдым деп айта алмаймын, бірақ өте қамқор, адал жанмын. Осы күнге дейін өмірде өз орнын таппаған әке шешесінің мойнында отырған жігіттер маған ұнамайды. Егер де сіздің жасыңыз 22-ден 27-ге дейін, бойыңыз ұзын, келбетті, денелі, романтик жігіт болсаңыз, мен сияқты сұлу, сабырлы, жігіттің мазасын көп алмайтын қызды іздесеңіз, маған келіңіз. Мен сізді осы жобада күтемін. Ассалаумағалейкум. Есімім Шаблан, жасым 25-те. Жетісай ауданы Асқатта кентінен үйленбеген бойдақпын. Мамандығым музыкант, мәдениет саласында жұмыс атқарып келемін. Зиянды әрекеттерден аулақпын. Қыздарға қоятын басты талабым әдемі болса, фигурасы 96-90, бойы ұзын, жасы 20 мен 24 жас аралығында болса, мен сияқты үйі бар, көлігі бар, бойы ұзын, красавчик жігітті іздейтін болсаңыздар, қосылайық жобасында күтемін. Келіңіздер. Сәлем, менің есімім Күнпатша, жасым 28-де, Қызылорда облысының тумасымын, тұрмыста болмағанмын, балам жоқ. Маған ер мінезді, аяғына нықтырған, өз-өзіне сенімді жігіттер ұнайды. Мамасының айтқанынан шыға алмайтын жігіттер ұнамайды. Жасы маңызды емес. Егер де сіз ақылды, жан-жақты қызды болашақ жар ретінде көрсеңіз, мені таңдап қосылайық жобасына келіңіз. Менің есімім Аякөз, жасым 23-те. Қызылорда қаласы Жаңақорған ауданының қап-қара қызымын. Тұрмыста болғанмын, үш ай ғана, бірақ балам жоқ. Қазір мен модель болып жұмыс жасаймын. Менің жігітке қоятын талабым, жасы 20-дан 30 аралығында болу керек. Айлық табысына келетін болсам, миллионның үстінде болса жеткілікті. Бойы ұзын болу керек, маған қара торы жігіттер қатты ұнайды. Бірінші кездесуде менімен бірге донер жерге дайын болсаңыз, онда мен сізді қосылайық жобасында күтем. Есімім Қамырақұл, жасым 26-да, Шымкент қаласынанмын. Үйленбеген бойдақ. Өлдірмен айырылысқан себебім, сезім маған шынайы болған жоқ. Ол кісіге тек қана атақ керек болған сияқты. Сондықтан мен өзіме сезім шынайы жар іздеймін. Осы маусымға мына үш сақинаны шешіп, бір сақина табу үшін келдім. Мамандығым фельдшер, бірақ қазір туризм саласында жұмыс жасаймын. Мені жылауық деген жандарға мен жылауық емеспін. Барлық нәрсені жүрекке қабылдаймын. Просто эмоциялық езгерлер. Егер де маған біреудің үміткері ұнап қалатын болса, тартып аламын. Мен өзіме 18-ден 26 жас аралығында тұрмыста болмаған ауылға келін болатын ләжі болса Шымкенттің қызымын. Мен Ақтөре сияқты мақтаншақ емес, мен Шымкенттің қарапайым жігітімін. Егер де мені ұнатсаңыздар, қосылайық жасаймын. Ассалаумағалейкум. Ей, қайт. Менің есімім Әділет, жасым 27-те. Мен Жамбыл облысы Жаңатас қаласының тумасымын, үйленбеген бойдақпын. Қазіргі таңда Алматы қаласында фотосалонда жұмыс жасаймын. Сіздерге қоятын талаптарым, ішпейтін, шекпейтін, айтқанымды тыңдайтын, жасы 18 бен 25 жас аралығы болса, қазақтың қарапайым иманды қыз болса. Егер де сіз ішпейтін, шекпейтін, қазақи салт-дәстүрді ұстанатын жігітті іздесеңіз, мен сізді қосылайық жобасында күтемін.
Сен қарайсын, сен қарайсын көзіме. Саламатсыз ба? Менің есімім Елена. Жасым 41-де. Атырау қаласынан боламын. Ажырасқанмын, бір қызым бар. Мен алып қашуға қарсысымын. Себебі мені алып қашқан. Негізгі мамандығым биші, режиссер, эстрадалық әнші. Қазіргі таңда сұлулық сән салонында жұмыс атқарамын. Мен өзімді кәрі деп есептемеймін. Менің көңілім жас. Мен ақ көңілмін, ашықпын, мәдениеттімін. Маған келетін ер-азамат өзімнің тағдырласым жасы 35-тен 45 жасқа дейін. Өзімде жоқ зиянды әрекет ер-азаматты да болмау керек. Жігітке көп талап қоймаймын. Егер сіз мен сияқты өнерлі қызды ұнатсаңыз, қосылайық жобасына келіңіз. Күтемін. Не уверен айтында бейді. Сондаймын ғой. Барлығыңызға сәлем. Мен есімім Асхат, жасым 32-де. Алматы қаласынан боламын, ажырасқанмын, бір балам бар. Есімі Амир. Алдыңғы маусымда отырдым, өз жартымды күттім, бірақ болмады. Сондықтан қазір тағы да өзім бақытымды сынайын деп келдім. Осы маусымда бұйырса, мен тойымды көресіздер. Бұйырса дедім ғой. Бұйырса. Менің мамандығым негізі дипломат, бірақ мен қазіргі таңда жеке кәсіпкермін. Мен қатысушылардың арасында біреуді ұнатып қалсам, мен сөз саламын. Бұл маусым ханзадасыз қалай басылады? Сондықтан мен келіп отырмын. Және де қайтадан қосылай ханзадасы. Мен боламын. Мынау құпты ғой десің. Мен қайтадан ханзада боламын ба? Мә, болмаса, позорна жүрдіші. Осы маусымда Зухра маған үміткер болып келетін болса, шымылдық ашылмайды. Мен өзіме 18-ден 25 жасқа дейінгі ажыраспаған заманауи баласы жоқ қарапайым қыз күтемін. Және ең басты талабым аяғының размері 36-дан аспау керек. Дәл Золушканы дейді. Так болса жақсы болатын еді. Мен сияқты ой десе ойы, бой десе бойы бар, алға қойған мақсаттары көп және сол мақсаттарына жететін бизнесмен жігітті қаласаңыз, мен сізді қосылайық бағдарламасында күтемін. Сәлем, менің атым Асқар, жасым 27-де, Алматы қаласынанмын. Бұрын үйленбегенмін, бойдақпын. Менің екі дипломым бар, біріншісі маркетолог, екіншісі жергілікті және мемлекеттік басқару. Маған 20-26 жас аралығындағы бұрын тұрмыста болмаған, баласы жоқ, ата-анаммен тұра алатын қыз керек. Мен красавчикпін, бойшаңмын, брутальныймын. Және мен кәсіпкермін. Егер мен сияқты қыздардың арманын ұнатсаңыз, қосылайық жобасына келіңіз. Есімім Мұхтар, жасым 29-да. Алматы қаласының бойдақ жігітімін. Балам жоқ. Бұрын кәсіби футболшы болғанмын. Қазіргі таңда өзімнің жеке кәсібім бар. Қызға қояр талаптарым жас аралығы 18-25 болу керек. Бұрын соңды босаға аттамаған, әрқашан менің жанымда табылатын ең басты талабым ата-анама қамқор болатын адал жарымды іздеймін. Егер сіз мен сияқты нақ сүйер, романтикаға жақын жігітті іздесеңіз, мен сізді қосылайық жобасында күтемін. Сәлем, менің есімім Майлита, жасым 28-де, Алматы қаласының тұрғынымын, тұрмыста болмағанмын. Менің негізгі мамандығым экономист-бухгалтер. Мен өзімнің болашақ жарыма қоятын талаптарым жасы 28 жастан 35 жас аралығында болу керек. Бойы менен ұзын, болашағына мақсаты бар, отбасын бірінші орынға қоятын және қайырымдылыққа міндетті түрде өте жақын болу керек. Егер де сіз шынайы мен сияқты көрікті, ақылды, салмақты, зиянды әрекеттері жоқ қызды ұнатқан болсаңыз, сізді қосылайық жобасында күтемін. Келіңіз! Есім Асхат болады, жасым 32-де, жетісайдың тумасымын, ажырасқан балам жоқ. Негіз өзім құрылыс саласында жұмыс істеймін. Талабым ішпес екен, демек шекпес екен деген. Маған TikTok түсірмейтін, Инстаграмға кірмейтін қарапайым қыз керек. Жасы 18-ден 30-ға дәуір болса, қазақ қызы болса. Көлігім де бар, құдайға шүкір, үйім де бар, жұмысым да бар. Керек кезде романтик те бола аламын. Мен романтик емеспін, сүйемін бірақ. Мені ұнатсаңыз, қосылайық жобасына келіңіз. Сәлем, менің есімім Айдана. Жасым 28-де. Шығыс Қазақстан облысы Мақаншы ауылының тумасымын.
Астана қаласында 10 жылдан астам уақыт тұрып жатырмын. Басым бос, тұрмыс құрмағанмын, балаларым жоқ. Негізгі мамандығым экономист. Маған келетін үміткерге талабым бойы ұзын, сарғыш келген, жасы 27 мен 35 жас аралығында. Айлық табысы 500,000-нан жоғары болу керек. Сізге мен сияқты әдемі, сұлу, білімді, аяғы ұзын, харизмасы ұрып тұрған қыз қажет болса, мен сізді күтемін. Есімім Жаннұр, жасым 30-да, Жамбыл облысы Қордай ауданынан болам. Бұрын сонда үйленбегем, басым бос, бойдақпын, балам жоқ. Қазіргі таңда жеке кәсібім бар. Менің талабым 20 жастан 30-ға дейін ер азаматты сыйлай білетін, ең бастысы ата-анамен бірге тұра алатын қазақ қызға үйленем. Мен сияқты ақылды, жұмысына берік, өз сөзіне тұра алатын жігітпен өмір сүргіңіз келсе, мені таңдап, қосылайық жобасына келіңіз.